Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурд аудармашы Айгүл Жұмаш қызы алдымен аңдатпа. Алматы облысында газ және электр плиталарын шығаратын зауыт салынады. Айгүлі Фэмс Метал компаниясы өкілдерімен Амандық Баталов кездесіп, жоба барысын талқылады. Өзімізде шыққан өнім жаңағы оборудование плита болу керек. 5 бөлме, 7 баланың несібесі. Бүгін Талғар ауданында үйлер отқа оранған отбасы баспаналы болды. Еріктілер жылында жетісулықтар белсенді. Бүгін Талдықорғанда жыл иелерінің фронт кеңсесі жұмысын бастады. Киімдерін барлығын тізімін жасап, біз мұқтажандарға өзіміз апарып үлестіретін боламыз. Не болмаса өздері... Өңірде газ және электр плиталарын шығаратын зауыт салынбақ. Игі іске ниет білдіріп отырған түркиялық инвесторлар. Фэмс Метал компаниясының өкілдері бүгін Алматы қаласындағы өкілдікте облыс әкімі Амандық Баталовпен кездесті. Фэмс Метал Түркиядағы ас үйге арналған газ және электрлі тұрмыстық техникалар шығаратын ірі зауыттың бірі. Іргетасы 1978 жылы Кайсеридегі индустриалдық аймақта құрылған. Қазір 7 өндірістік нысаны бар. Оның біреуі Стамбулда, алтауы Кайсери қаласында орналасқан. Өнімдеріміз халықаралық стандарттарға сай, дейді қос тарап өкілдерінің кездесуінде өз жобалары жайлы таныстырған компания басшысы. Кайсери қаласында 250 мың шаршы метр жерде 175 мың шаршы метрлік жабық бір зауыттың өзінде 1750 адам жұмыс істейді. Бұл зауытта тұрмыстық тамақ пісіретін газ плитасын шығарамыз. 90-60-60 бұл өнімді әлемнің алты құрлығында 130 мемлекетте экспорттаймыз. Инвесторлар өз өнімдерін Қазақстанда да шығармақша. Ол үшін облыстағы Қарасай ауданын таңдапты. Жобаға сай Жармұхамбет ауылынан 12 гектар жер учаскесі берілген. Аудан әкімі Жандарбек Далабаевтың айтуынша, бұл аумақта қазір зауыттың алғашқы кезеңін іске қосуға мүмкіндік беретін құрылыс нысаны бар. Алдағы уақытта оның іргесін одан әрі кеңейтуге қолдау жасалады. Залоги 5 жылдан кейін уже последующий выкуп. Қазір еліміз үшін қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аса маңызды. Бұған қоса облысқа газ тартылып, елді мекендерді газдандыру қарқынды жүріп жатыр. Өңірді газдандыруды басталғанда көгілдір отынмен қамту небәрі 9-10% болған. Биыл көрсеткішті 50%-ға жеткізбекпіз. Газы бар әрбір үйге сіздер шығаратын газ плиталары қажет болады. Осылай деген Амандық Ғаббасұлы жобаға қолдау көрсетуге әзір екендігін айтты. Өзімізде шыққан өнім жаңағы оборудование плита болу керек, халыққа керек зат. Өз жағымыздан мына ауданның әкіметі, біздің жігіттер, мен неге бақылауға алам, барлық көмекті, қолымыздан келген көмектің бәрін көрсетеміз. Жалпы газ және электр плиталарын өндіретін бұл жобаның құны 2 миллиард теңге. Сәтті іске асса, зауыт биылғы жылдың күзінде іске қосылмақ. Қуаты жылына 150 мыңнан 250 мың данаға дейін тауар шығаруға қауқарлы. Онда шамамен 500-дей жұмыс орны құрылады. Оның 200-і тұрақты жұмыс орны болады. Жазира Исаева, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Еріктілер жылында жетісулықтар белсенді. Бүгін Талдықорғанда жыл иелерінің фронт кеңсесі жұмысын бастады. Республика бойынша бірінші болып ашылып отырған мекеме жастарға қызмет көрсету орталығында орналасқан. Енді қайырымдылық жасап, қол ұшын созғысы келген кез келген азамат осында жүгіне алады. Біргеміз жетісу. Бұл жетісулық жастардың еріктілер жылындағы ұраны. Кеңсеге кіргеннен бастап бірден жаңашылдық байқалады. Дизайны да безендірілуі жаңаша. Жыл иелерінің еркін жұмыс істеуіне бар жағдай жасалған. Бүгін фронт кеңсе өзінің алғашқы меймандарын да қабылдап үлгерді. Кеңсе ашық форматта қызмет көрсетеді. Жастар апта сайын азық түлік қажетті заттарды қабылдап, көмекке мұқтаждарға үлестіріп отырады. Өз кезегінде қайырымдылық жасағысы келген кез келген азамат осы жерден кеңес ала алады.
жерге жомарт жанды адамдар өздерін киімдерін немесе азық-түліктерін келіп өткізіп, және де сол азық-түліктерін киімдерін барлығын тізімін жасап, біз мұқтаж жандарға өзіміз апарып үлестіретін боламыз. Не болмаса өздері келіп алса да болады кез келген уақытта. Фронт аясында, жаңа кеңсе аясында еріктілеріміз кезек-кезек жұмыс істейтін болады осы уақыттарында. Сондықтан да барлығы колл-центрда жаңа түгелдей қызмет көрсететін болады. 9 мен кешкі 6 жарымға дейін. Ақы дәметпей, қайтарымын күтпей ізгілікті іске асыққан жастар бұл жолы да белсенділік танытты. Қаладағы 20-дан аса отбасына барып, азық-түлікпен қажетті заттарын апарып берді. Айта кетсек, еріктілер жылындағы бастама мұнымен бітпейді. Алда облыстық жастар саясаты мәселелер басқармасы 300-ден аса шара ұйымдастырмақ. Еріктілер жылы аясында бізде осы жылы 300-ге жуық іс-шараларымыз бар. Бұл жерде жаңа айтып айттым ғой, абаттандыру, жаңа қамқорлық көрсету, жаңа оқыту, жаңа бізде осы жастар қызмет көрсету орталығында, фронт офисі жанында заңды құқықтық жаңа қолдау көрсету. Жастарымыз жаңа құқықтық бір сұрақтарға жауап керек болатын болса, бізде заңгерлер осында жұмыс жасайтын болады. Жәндегі біз Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетімен бірлесіп, осы ағылшын тілін оқытуға байланысты біз кабинет бөліп отырмыз. Камшат Мұхамеджан, Қайрат Қастырғанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Талғар ауданында осыдан 3 күн бұрын үйлері отқа оранып, далада қалған көпбалалы отбасыға баспана берілді. Мұндай сыйды Шенгелбаевтар жанұясына жергілікті кәсіпкер жасады. Бүгін 5 бөлмелі үйдің кілті табысталып, 7 баласы қуанышқа бөленді. Жалпы облыс әкімі Аманды Ғаббасұлының бастамасымен былтырдан бері өңірде 200-ден аса көпбалалы отбасы үйлі болды. Талғардағы қуанышты сәтте осы игі істің жемісі. Жаман айтпай жақсы жоқ, әр қиындықтың артында жылт етер бір қуаныштың келері ақиқат. 7 бірдей баласын ерткен атанаға үйдің кілті табыс етіліп, бір сәтте 5 бөлмелі үйге ие болды. Талай жылдар баспана тауқыметін тартып, жалдамалы пәтерлерді жағалап жүрген жанұя жаңа қонысқа көшкендеріне әлі де сене алар емес біз дейді. Үйімдай бет жақсы, қуанышымнан шын керек ішсең тегі аузыма келмей тұр тегі. 13 жыл жүрдім квартирада. Ағаларымыздың арқасы. Халықтың арқасы міне. Бәріңізге рахмет. Еске сала кетейік, Шенгелбаевтар отбасы тұрып жатқан жалдамалы пәтер 25 ақпан күні электр жарығы өтетін сымдардың тұйықталуынан өртеніп, жанұя баспанасыз қалған еді. Абырой болғанда апаттан ешкім зардап шекпеген. Бұл жағдайды облыс әкімі Амандық Баталов өз бақылауына алып, көмектесуге тапсырма берген болатын. Нәтижесінде Өркенет Construction компаниясы бұл қайғыға бейжай қарамай 10 миллион 600 мың теңгеге көпбалалы отбасыға үй алып берді. Керек жарақтарымен жиһаздарын да тарту етті. Соңғы 2 күнде осы ауылда үйлерді іздеп, сол 10 шақты үйлердің арасынан ең тәуір деген жан жағынан ауласы, үйдің сапасы осы үйді таңдап, соның барлығына ақшасын төлеп, жаңа семьяға осы кіріп жатқан 7 балалар бар екен кішкентай. Соларға тапсырдық, қолымыздан келсе жәрдем беруге дайынбыз. Сонымен қатар жаңа қонысқа ие болғандарға аудан жамағаты бірігіп қаржылай көмек көрсетті. Жалпы қазіргі таңда Талғарда мыңға тарта көпбалалы отбасы баспана кезегінде тұр. Амина Құдайберген, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Өз қолыңмен жақсылық жаса. Қапшағай қаласындағы Эко-Вап-Шоп дүкенінің эко өнімдеріне 10-нан аса әлем елдері қызығып отыр. Табиғи ерекше бұйымдарды қамқор жүрек мүгедектер қоғамдық бірлестігінің мүшелері жасайды. 4 жылдан бері еліміздің түкпір-түкпірімен шетелдерге де сапалы тауарлар жеткізіп жүрген ұжым жайлы тілші бейне материалында. Қазғатар жатқан мына ойыншықтар көз жауын алады, бейне бір өндіріс орындарынан шыққандай, алайда бұл ыстық ықылас пен ерен еңбектің жемісі. Қуыршақ жасау қызықты іс болғанымен қамқор жүрек мүгедектер қоғамдық бірлестігінің әр мүшесі үшін табыс табуға үлкен мүмкіндік. Олар өз қолдарымен түрлі ойыншық жасайды. Шеберханада 20-ға жуық адам жұмыс істейді. Барлығы да түрлі санаттағы мүмкіндігі шектеулі жандар. Мен бірінші топта мүгедекпін. Көзден біздің қоғам ашылғанына биыл мартта, 1 мартта 4 жыл болады. Бізге көптеген жас мүгедектер келеді, үйлерінде отырып қалған. Біздің заттарымызға сұраныс көп. Және де Инстаграм парақшасында біздің магазиніміз бар, Эко-Вейв деген. Соған көптеген бізге ұсыныс түседі жан жақтан. Заказ келеді, сол заказдарды орындаймыз.
өз қолыммен жақсылық жаса шығармашылық шебер қанасының авторы Ләззат Салықова. Ол бала кезден мүгедектер арбасына таңылған, жүре алмайды. Бірақ бұл оның толыққанды өмір сүруіне кедергі емес. Ләззат та шеберхананың басқа мүшелері сияқты тоқумен айналысады. Сонымен қатар қайырымдылық шараларында да белсенді. Сондай-ақ Қазақстан эстрадасының жұлдыздарымен бірге ән шырқап, үлкен сахнада өнер көрсетеді. Ол өз болашағына үлкен сеніммен қарайды. Мы также в соцсетях как бы очень известные, да? Бізді әлеуметтік желі арқылы бәр жерде таниды. Эко-блогерлер қолдап отырады. Тек Қазақстанда ғана емес, біз жасаған өнімдерге Америка, Германия, Вьетнам, Мәскеу сынды ірі мемлекеттерден ұсыныстар келіп жатады. Менің ұжымым алдарына үлкен мақсат қойған, нәтиже көрсетуге тырысады. Біз ешқашан тоқтап қалмаймыз. Былтыр Атамекен бағдарламасы арқылы 2 миллион теңге ұтып алғанбыз. Қазір сол қаржыны айналымға салдық. Соның арқасында мекемемізге жөндеу жұмыстарын да жүргіздік. Ләззаттың алға қойған мақсат айқын. Болашақта саясаткер болып, мүмкіндігі шектеулі жандарға көмек қолын жоғарыдан созғанды жөн көреді. Осы мақсатта ол қазір Ресей мемлекетінде қаржы мамандығы бойынша білім алып жатыр. Саясаткер болу бұл менің бала кезден арманым. Күрделі мәселелерді шешуді тығырықтан шығудан атам. Қаржы мамандығында арманыма жету үшін оқып жатырмын. Екі жылдан соң оқуымды да аяқтаймын. Жуырда бұл шеберханада ерекше қажеттілігі бар адамдарға арналған массаж бөлмесі мен тренажер залы іске қосылған. Онда кәсіби мамандар жұмыс жасайды. Бағасы келушілер үшін өте қолайлы. Осылай деген Қайсар жанның облыс әкіміне алғысы шексіз. Амандық Ғаббасұлының қолдауымен осындай жайлы орында жұмыс жасауға үлкен мүмкіндік алдық дейді. Медет Жұмабай, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. 160 миллион өсімпұл, 25 миллион теңге айыппұлы. Бұл 2019 жылдың 31 желтоқсанына дейін салынған салығын төлегендерден кешірілген қаражат. Бұл туралы облыстық кірістер департаменті мамандары салықтық рақымшылық жасау қорытындысында мәлімдеді. Жетісу медиа алаңында журналистермен кездесіп, осы бағытта атқарылған жұмыстарды таныстырды. Жалпы мемлекеттік амнистияға шағын және орта бизнес өкілдері мен жеке тұлғалар іліккен. Ал облыс бойынша осындай мүмкіндікке ие болған 9608 азамат бар. Алайда олардың тек 68% ғана мүмкіндікті дер кезінде пайдаланып үлгерген. Нәтижесінде олар 532 миллион теңгеден аса міндетті мемлекет алдындағы берешегін төлеген. Жалпы облысымыз бойынша салық рақымшылығына ол 9500 шағын және орта бизнес субъектілері кірді. 6000 субъектілер ғана қолданды. Бір адамға дейін жұмыскерлері барлар, олар шағын бизнеске жатады. Ал 50 жұмысшыдан жаңағы 250 жұмысшыға дейінгілер, олар жаңағы орта бизнеске жатады. Елімізде қант бағасы қымбаттауы мүмкін. Сарапшылар осы көктемде құмшекер құны көтеріледі деп болжап отыр. Қазір отандық нарықтағы тәтті өнімнің келісі 150-ден басталып 300 теңге аралығында саудаланып жатыр. Ең арзаны Қарағанды, Ақтөбе қалалар болса, өсім Көкшетау, Нұрсұлтан шаһарларында байқалады. Бізде жағдай қалай? Баға тұрақтылығын сақтау үшін қандай шаралар қабылданып жатыр? Тақырыпты Кәмшат Мұхамеджан сараптап көрді. Тыңдайық. Қазақстан алдағы 2 жылда өзін толық қантпен қамтамасыз етуі керек. Отандық өндірушілерге қойылып отырған басты талап осы. Үлкен міндет Алматы, Жамбыл облыстарына артылды. Тәтті өнімге деген сұраныстың 70%-ын біздің өңір жабады. Бүгінгі күні елде қант өндірісімен 3 зауыт айналысады, оның екеуі Жетісу жерінде. Көксу қант зауыты өткен жыл 212 мың тонна тәтті түбір қабылдады. Одан 20 500 тонна қант қайнатып алынды. Өнімдері облысты толық қамтып отыр. Бұдан бөлек сұраныс шығыс, оңтүстік, солтүстік өңірлерден де артқан. Шекердің шектік бағасы 140-150 теңгеден саудаланған. Қанттың бағасына келсек, бағасы енді былтырға қарағанда биыл төмен болды. Биыл 140-150 теңгеге дейін килограммын саттық. Былтыр енді 180 теңгеге дейін болған. Өзіміздің үлкен ірі қалаларға со вагонмен соған алып кетіп жатады. Енді өзіміз және машинамен алатындар ол осы өзіміздің облыста қалатын қанттар. Биылда да сол 250 мың тоннаға шықсақ деп ойлап отырмыз.
Қазір отандық нарықта қанттың орташа бағасы 198 тенге. Салсырып айтсақ, өткен жылы дәл осы уақытта құмшекер 248 тенгеден саудаланыпты. Сарапшы мамандар соңғы 2 айда бағада біршама өзгеріс болғанын айтады. Қаңтарда құмшекер келісі 206 тенгеден тұтынса, ақпанда 6%-ға төмендеген. Ал жалпы биылғы жылдың 1-ші 90-ына белгіленген шектеулі құны 205 тенге. Тағда мына өткен қаңтар айында ақпан айымен салыстырғанда 6% төмендеді. 206 болса, ақпан айында, қаңтар айында қазір 198 қанттың бағасы. Иә, биылғы жылы. Шол бойғы мониторингті көтеріп қарағанда бізде маусым айы, шілде айларында қанттың бағасы 260-240 теңге дейін барады. Өйткені сол уақытта бізде бәрттар варенье қайнатады, сондай уақыттарда қанттың бағасы өседі. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік болғасын қантқа қашанда сұраныс жоғары. Отандық өнім тұрған сөреден адам қарасы арылған емес. Тұрғындар пікірінше дүкендерде баға әртүрлі. Ірі сауда орталықтарында арзандау болса, шаһар сыртында сәл қымбатырақ. Бағасы нормальный стоишь басқа жерде 230-да, мына жерде 165 теңге. Басқа жердің бәрі 230 сондайдан магазиндер бар. Жерде 165 теңгеден жақсы. Біз қазір қаладағы көтерме сауда кешендерінің біріндеміз. Мұнда өзіміздің ақсу қант зауытының өнімі, яғни құмшекер, келесі 160 теңгеден саудаланып жатыр. Ал 50 келілік бір қабы 8000 теңге. Бағаның негізсіз өсіп кетпеуін облыстық тұрақтандыру қоры назарында. Өткен жылы мекеме тауар өндірушілермен 200-ден аса келісім шарт жасаған. Нәтижесінде 1170 тонна қант сатып алыныпты. Бүгінгі күні оның 560 тоннасы әлеуметтік дүкендерге жеткізілді. Қоймада әлі де тәтті өнім бар, қымбатшылыққа алаңдауға негіз жоқ дейді мамандар. Қазіргі таңда тұрақтандыру қорының қоймасында 610 тонна қант бар, ол келісіне 190 теңгеден өткізіледі. Бұл жалпы өңірді қамтамасыз ету үшін жеткілікті көлем болып табылады және алаңдауға негіз жоқ. Аталмыш өнімді тұрақтандыру қорының қоймаларынан, сонымен бірге Талдықорған қаласының коммуналдық базарынан, сонымен қатар әлеуметтік бағытталған дүкендерден сатып алуға болады. Қазіргі таңда біз Талдықорған қаласының және Өтінай ауылының 4 дүкенімен агенттік келісім жасалдық. Сол келісім аясында қант өнімі белгіленген баға бойынша сатылады. Жалпы қант өндірісінде отандық өндірушілер нарықтың 41%-ын ғана қамтып отыр. Өткен маусымда республика бойынша 225 мың тонна шекер шығарған. Көрсеткіш алдыңғы жылмен салыстырғанда біршама өскен десе де, әлі де болса тәтті өнім шығару ісін өркендету қажет. Елде 7 қант зауыты бар, оның 3-і ғана бүгінде жұмыс істеп тұр. Тоқтап тұрған 4-еуін қайта жаңғырту үкімет алдында тұрған үлкен міндеттің бірі. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Биыл ауған жерінен кеңес әскерінің шығарылғанына 31 жыл. 10 жылға созылған қанды қырғынға Қазақстаннан 22 мың сарбаз аттанды. Олардың 3,5 мыңы жетісулық азаматтар. Хабар-ошарсыз із-түссіз жоғалғандары да бар. Олардың екеуі Алматы облысының тұрғындары, бірі Қуатбек Болатов. Ауған соғысында ерлікпен шайқасқан азаматтың хабар ошарсыз кеткеніне 38 жыл. Алакөл ауданының тумасы Қуатбек Болатов 18 жасында әскерге шақырту алады. Осылайша жас жауынгер Түркменияда бір ай карантинде болып, жанындағы жолдастармен ауған жеріндегі соғысқа аттанады. Қуатпен сол жерде ұрыста қатыстым. Өткені екен бір зұлттым. Қуаттың енді батырлығын, отличный солдат болғанын, жаңағы жоғалып кеткенін бәрін өз-өзімен. Өмір бақи сол жігіт мен қиналып өтті, сол жігітті ойлап. Қай жерде жүрсем де, қай жақта болсам да сол жігітті ойлап. Мырзабек Базарбекұлы, майдангер досы Қуат жоғалып кетер күні бір алаңда жаумен шайқасты. Жаралы сарбазды құтқармақ болған ер наурыздың 8-нен 9-ына қараған түні хабарсыз кетеді. 38 жыл бұрынғы сұрапыл кезеңді еске алған Мырзабек оның тұтқынға түскеніне сенімді. Бұл туралы ол ауғандық ардагерлер бас қосқан кеште ағынан жарыла айтты. Қуатты еске алуға арналған жиынға ағасы Сайын Нұрмақашұлы да арнайы келді. Бауырымызға арнап енді Құран оқыта алмаймыз. Өйткені енді
бір жерде өлді не деген хабар жоқ. Жаңа Шарал қаласында ескерсіз орнатылған кезде де жігіттер келіп тұрады, не істейміз деп. Ой айналайындар, біз түссіз жоғалған деп жазыңдар, өлімге қимаймыз дедік. Сондай. Әлі де үмітті. Кімде болса бауырды өлімге қимасы хақ. Алайда іздестіру жұмыстары нәтижесіз. Дегенмен облыстық қорғаныс істері жөніндегі департамент қызметкерлері игілікті іс атқарды. Майданда жоғалған азаматты еске алды. Ауған соғысы ардагерлеріне де құрмет көрсетті. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Алатау дәстүрлі өнер театры Жетісу өңірінде. Бекен Римов атындағы облыстық драма театрында халық ауыз әдебиетінің 20-шы ғасырдағы алыбы ақын, эпик жыршы Жамбыл жайлы жыр жолбарыс музыкалық спектаклі сахналанды. Алматы қаласынан келген өнер ұжымының қойылымын тамашалауға тілшіміз барып қайтты. Күмбірлігін домбыра күңіренген ақын көне заманның күйі қозғалды. Ел ішіндегі дүрмектің бояуы музыкалық бейнеде берілді. Жамбыл ақынның дүниесігін ашқан сәтімен бозбалашағы халық назарына сұнылды. Аталған қойылымдағы басты кейіпкердің образын Алатау дәстүрлі өнер театрының белді актері белгілі әнші Әсет Есжан сомдады. Шында да жырдың жол барысы Жамбылды ойнау үшін жыр мектебін толықтай болмаса да біршама деңгейде меңгеру керектігі мәлім. Сондықтан қиындық тудырды. 3-4 айдың көлемінде осы жыр мектебін толықта игермесек те, сол театрымыздың актері, халықаралық конкурстардың лауреаты Шаттық Уатқан деген бауырымыздың көмегімен осы Жамбылдың жырларын барынша жаттадым. Сондықтан тек қана бұл драмалық жағынан емес, жыр жағынан қиындық тудырды деп айтуға болады. Алатау дәстүрлі өнер театрының құрылғанына биыл 4 жыл, ұжымда барлығы 213 адам қызмет етеді. Олардың 80-і шығармашылық топ мүшелері, өнер жанашырлары алғашқы сапарын Талдықорған қаласынан бастап отыр. Алматы қаласының әкімі Бақытжан Әбдірұлы мен Алматы облысының әкімі Амандық Ғаббасұлының осы экономикалық қарым-қатынас, мәдени қарым-қатынасқа байланысты қол қойған меморандумының аясында келіп отырмыз. Өзіміздің өнерімізді көрсетейік, алғашқы қойылымызды осы қазақ еліне жұртшылыққа дәріптеуге келген жағдайымыз бар. Жазықсыз қиып қанатын, жапанда жалғыз қалдың, жайым жоқ қарғыз алатын. Қойылымда жас Жамбыл ақынның бұрын қызға ғашық болып, оны алып қашқан сәттері суреттелді. Ғашықтарға ара түсе алмаған сол замандағы ел ағаларының дәрменсіздігі көрсетілді. Мал емес жыр бақсам деген ақын Жамбылдың әке мен бала арасындағы түсіністігі қойылымда айшықтай баяндалды. Жыр жолбар спектаклі белгілі драматург Әннәс Бағдат деген жігіттің шығармасы, сол бойынша қойылған. Жалпы Жамбыл ақынның өмірі мазмұны мағынаға толы екенін бүкіл дүйім халық алтылаш біледі. Махаббат тақырыбы, ән жыры, өкініші, ақындармен айтысқа түсіп, оларды жеңген кезі, елінің алдында үлкен абыройға белесіне көтерілген кезі осындай сәттерді спектакльден көруге болады. Айта кетейік, 2 күндік іссапарда аталған театрдың қоржынындағы барша туындылар сахналанатын болады. Бекен Римов атындағы облыстық драма театрында белгілі әнші Әсет Есжанның қатысуымен гала-концерт өтеді. Медет Шумабай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда баскетболдан жоғары лигадағы ерлер командалар арасында Қазақстан чемпионатының 5-ші туры басталды. Жалпы жарысқа 6 баскетбол ұжымы қатысып отыр. Олар жастар спорт сарайында өзара наурыздың 2-сіне дейін мықтыны анықтайтын болады. Ел чемпионатының жоғары лигасында Шымкенттің Қазығұрт командасы топ бастап келеді. Алматы облысының құрамасы әзірге 4-ші сатыға орналасқан. Жерлестеріміз биылғы маусымда жүлдегерлер тізімінен көрінуді жоспарлап отыр. Сондықтан Талдықорғандағы кезеңде жанкүйерлер алдында аянып қалмай қарсыластарын түгел жеңуге бел байлаған. Біздің команда былтырдан бері жоғары лигада өнер көрсетіп келеді. Өткен жылғы біріншілікті 5-ші орынмен аяқтадық. Ал биыл кем дегенде қола медаль алуды көздеп отырмыз. Облыс құрамасының жігіттері 5-ші турды жақсы бастады. Олар Алматы легионы командасын айқын басымдықпен жеңді. Есеп 82-65. Айта кетейік, облыс құрамасын мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің оқушылары мен нұсқаушылары жасақтап отыр. Өзімізден артымызда келе жатқан 4-ші, 5-ші, 6-шы орындағы командаларды ұту керек. Оларға ұтылмау керек.
оларымызды ұтсап, біз осы Қазақстан чемпионаты бойынша жоғарғы лигада биылғы жүлделі орынға ие боламыз. Және де, егер осы турымызда үшінші орын көрініп, келесі турда екінші орынға да таласуға болады, енді ондай мүмкіншілік бар. Жоғары лига командалары арасындағы Қазақстан чемпионаты 6 турдан тұрады. Оның қорытынсы бойынша көп ұпай жинаған ұжым жеңіпаз атанады. Жарқын Ұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.